Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Бастауыш сынып мұғалімдерінің математика, қазақ тілі және әдебиеттік оқу пәндері бойынша пәндік құзыреттіліктерін дамыту тақырыбындағы біліктілік арттыру бағдарламасының құрылымы мен мазмұнына түсінік және нұсқаулық тақырыбындағы вебинарға қош келдіңіздер. Регламент уақыты 40 минут. Құрметті әріптестер, бәріңіз де хабардарсыздар. Біз жақын арада өрлеу біліктілік арттыру орталығы, мен жерде қосып жіберейін. Едкранч академиялық халықаралық академиясымен бірігіп 44 бағдарламаны дайындаған білесіздер. Солардың бірі біздің осы бастауыш сынып мұғалімдеріне арналған осы аталған тақырыптағы бағдарлама. Бұл бағдарламаны құруға үлес қосқан авторлар өрлеудің әр филиалынан өздеріңіз көріп отырғандай әр филиалдан, атап айтсақ, Сағындықова Гүлдана Мырзабековна, Ғаббасова Бағдагүл Бекқалиевна, кешіріңіз, Сағындықова Гүлдана Мырзабековна Ақмола облысы, Ғаббасова Бағдагүл Бекқалиевна Батыс Қазақстан облысы, Қамзина Ардақ Нұрахметовна Шығыс Қазақстан облысы, Айымбаева Аяжан Ешімбаевна Ақмола облысы, Шайын Динара Бурабайқызы Шығыс Қазақстан облысы және мен Сақырбаева Марал Әділгерейқызы Маңғыстау облысы бойынша кәсіби даму институтының аға оқытушысымын. Және де бізге lesson study тақырыбында осы lesson study тақырыбын енгізуге көмектескен Жайдақбаева Джалия Салиевна. Жалпы бағдарламаның мақсат міндетіне тоқталсақ, күтілетін нәтижесіне, бағдарламаның мақсаты интербелсенді тәжірибелік сабақтар форматы арқылы 80 академиялық сағат ішінде бастауыш жалпы білім берудің математика, соның ішінде қазақ тілі әдебиеттік оқу ең күрделі тақырыптары бойынша бастауыш сынып мұғалімдерінің пәндік құзыреттілігін дамыту. Міндеттері: оқушылардың үлгілік пәндік қиындықтарын және бастауыш мектептегі курстың күрделі тақырыптары бойынша төмен нәтижелердің себептерін анықтау және талдау. Екінші, осы бағдарламаның күрделі тақырыптарының теориялық негіздерін дәйекті түрде зерттеу. Үшінші, сапалы әдістемелік сүйемелдеу үшін оқу үрдісін талдау дағдыларын жетілдіру. Алынған білімге тақырыптарды әзірлеу және игеру үшін әртүрлі деңгейдегі бағыттағы заманауи интербелсенді тәжірибелік жаттығуларды таңдау. Соңғысы қазақ тілі әдебиеттік оқу және математика пәндері бойынша оқу бағдарламасына сәйкес күрделі тақырыптар бойынша тәжірибеге бағытталған тапсырмаларды шешу алгоритмдерін меңгеру және сабақ сценарийлерін, яғни тапсырмалар тізбегін жобалау. Күтілетін нәтижелер: курстың соңында тыңдаушылар математика, қазақ тілі және әдебиеттік оқу пәндері бойынша күрделі тақырыптарды оқытуда алған теориялық білімдерін қолданады. Математика, қазақ тілі және әдебиеттік оқу пәндері бойынша күрделі тақырыптар бойынша оқытудың қажетті әдістері мен тәсілдеріне іріктеу жүргізеді. Сабақтың бір бөлігін немесе әр тақырып бойынша тапсырмалар тізбегін математика, қазақ тілі әдебиеттік оқу пәндері бойынша жобалайды. Соңғысы пәндік білім негізінде өз әріптестерінің демо сабақтарын, тапсырмалар тізбегін талдайды. Бағдарламаның құрылымы мен мазмұнына тоқталсақ, жалпы бағдарлама 8 сағатқа құрылған. 3 модульден тұрады. Негізгі модуль бізде бірінші модуль білім сапасын арттыру жағдайында пәндік құзыреттіліктерді жетілдіру 66 сағаттан тұрады. Және де нормативте 2 сағат бөлінген. Бұл нормативте стандартпен бағдарламаға ғана көңіл бөлінеді. Екінші модуль бізде вариативтік модуль. Бұл модульде біздер тыңдаушылардың сұранысына, қызығушылығына, қажеттілігіне орай 4 сағат таңдадық. Үшінші модульде курстан кейінгі мәселелерді зерттеу үшін, жетілдіру үшін lesson study'ға 8 сағат бөлдік. Енді жаңағы айтып кеткендей,
біздер математика сабағында бірінші модульде біздер негізгі пәндерге көңіл бөлдік деп отырмыз. Бірінші модуль, сол бірінші модульде біз математика сабағына 4 тақырыпты таңдадық. Бірінші математика сабағында 2, 3, 4 амалмен шығарылатын есептерді модельдеу, екінші логикалық комбинаторлық есептерді шешу, үшінші, төртінші сыныптарда бөлшекті оқыту ерекшеліктері, төртінші қуып жетіп қалып қою қозғалысы есептерін шешу деген 4 тақырыпты алдық. Көріп отырғаныңыздай бұрынғыдан ерекшелігі сабақтар интербелсенді сабақ, сосын қалыптастырушы бағалау, интербелсенді сабақ, сосын қайтадан қалыптастырушы бағалау, немесе кейс, демо сабақ деген сияқты бекіту жұмыстарымен аяқталып отырған, солай құрастырылған. Қазақ тілінде де сол сөз таптары, атаушы сөздер, көмекші сөздер, күрделі сөйлемдерді синтаксистік талдау, зат есімнің септелуі деген осындай 3 тақырып алынды. Бұл тақырыптарда интербелсенді сабақпен құрастырылып келіп, қалыптастырушы бағалаумен бекітіліп отырған, немесе демо сабақ, не кейс сабақтармен тұжырымдалып, қорытындыланған. Қазір бағдарламаны да ашып көреміз. Соның ішінде осы сабақтардың қалай орналастырылғанын контентте ашып айтылған. Енді әдебиеттік оқытуда біз мәтін оқу сауаттылығы және функционалдық сауаттылықтың қажеттілігіне орай мәтіннің түрлері мен құрылымы деген тақырыпты алдық. Бұнда да интербелсенді сабақ және қалыптастырушы бағалаумен бекітіліп, кезектесіп, сабақ 5 сағатта құрылған. Әрі қарай екінші вариативтік модульде 4 сағат берілген. Бұнда да біз математиканы және қазақ тілі әдебиетті кірістіруге тырыстық. Яғни сабақтар интербелсенді және қалыптастыру және тәжірибелік сабақтармен жалғасып отырылған. Сабақ алдарыңызда сабақтың тақырыптары тұр. Әрі қарай бізде lesson study'да да 8 сағат берілді. Оларда да ашып, анықтап, сабақтар ара-жігі анықталып жазылған. Өздеріңіз көріп отырғандай, оқып бермей-ақ қойын, уақыттың тығыздығына байланысты. Әрі қарай оқыту процесін ұйымдастыру қалай жүреді? Бұл жерде оқыту процесін ұйымдастыру, білім беру процесінде оқыту мен оқудың интербелсенді түрлері мен әдістері молынан қолданылған. Әсіресе интербелсенді сабақ, тәжірибелік сабақ, кейс талдау, демо сабақ, тест, жобалау, таңдау сабақтары, видео сабақтарды пайдалану, Google дискіде тапсырмаларды орындау және ауқымды түрде әдістер қолданылған. Тағы бір ерекшелік, бұл әрбір сабақ 4 кезеңде қамтып отырған. Яғни C1 біріктіру, тыңдаушы тақырып бойынша не біледі, яғни байланыстыру деп те аталады. Екінші теория, тыңдаушы тақырып бойынша нені білу керек деген мәселе қарастырылады. Үшінші, яғни нақты тәжірибе C3, яғни тыңдаушы мұны қалай жасайды, нені қалай үйренеді, яғни практика жүргізіледі де. C4 қорытындыда тыңдаушы қолдануды қалай жоспарлайды, әрі қарай қалай дамытады деген мәселелерге тоқталады. Әрі қарай оқу нәтижелерін бағалауға келсек, бізде қалыптастырушы, жалпы тыңдаушылардың жұмыстары оқу процесі кезінде қалыптастырушы жиынтық бағалаумен бекітіліп отырады. Соның ішінде математикадан 8 қалыптастырушы бағалау, қазақ тілден 7 қалыптастырушы бағалау, әдебиеттен 3 қалыптастырушы бағалау қарастырылған, тапсырмалары берілген, және де жиынтық бағалауға кіру және шығу тестісі алынған. Диагностикалық және қорытынды тестілеуді өткізу үшін модульде оқытылатын әрбір тақырып бойынша 15 тапсырмадан тұратын тапсырмалар банкісі, яғни жинағы әзірленді. Тыңдаушылар 24 тест тапсырмасының әр тақырып бойынша 3 тапсырмадан тұратын тест тапсырады. Тапсырмаларды таңдау кездейсоқ түрде жүзеге асырылады. Енді тағы бір ерекшелік, бұл кодификатордың болуы. Кодификатор деген Кодификатор деген, мысал үшін, 1-2 тақырыбында математика сабағында 2, 3, 4 амалмен шығарылатын есептерді модельдеу деген тақырып алып қарасақ, сонда бақыланатын элемент коды беріледі.
Мысалы, бұл жерде 1-2, 1, 1-2, 2, 1-2, 3 деген 3 тақырып болса, сол 3 тақырыптың негізгі ішіндегі түйін сөздер бар ғой. Түйін сөздерді пайдалана отырып, сол ішіндегі қарастырылатын ең маңызды мәселелерге байланысты ғана тест құрылды. Кез келген тест алынып қойыла салған жоқ. Бұл жерде маңыздысы сол жаңағы айтылып жатырған тақырып бойынша нақты құрылды. Енді мына жерде бағалауды балды бағаға айналдыру көрсетілген, яғни 12 балдан төменге бұл сертификат алуға мүмкіндігі жоқ тыңдаушылар екенін ескеріп қоюымыз керек. Сонымен бірге енді курстан кейінгі қолдау бар бізде. Курстан кейінгі сүйемелдеу үшін іс-шаралар тізбесін жасақтадық. Осы тізімнен тыңдаушылар өздері таңдап отырып жеке жоспарына кірістіреді. Қандай мәселелерді, шараларды өздері алады. Яғни бұл бізде өте lesson studyмен тығыз байланысты. Бұны кейін біз lesson study'ді әзір оқыған жоқпыз, сондықтан ертең оқығаннан кейін бұл тақырыптар ашылып айтылады деп ойлаймын. Сонымен бірге біліктілікті арттыру білім беру бағдарламасының тиімділігін бағалауда Томас Гаспидің кәсіби даму тиімділігінің 5 деңгейлі моделі бойынша құрастырылған. Бірінші деңгейде, бірінші мен екінші деңгей тыңдаушылардың тікелей оқуы аяқталғаннан кейін жүзеге асырылады. Бұл жерде жаңа қалыптастырушы бағалау, жиынтық бағалау, оларда сауалнама жүргізу, тест ұйымдастыру, бұны тікелей енді өрлеу департаменттері, инновациялық талдау, академиялық білім бөлімдері, олар тікелей өздері жүргізіп отырады. Бірінші, екінші деңгей, ал енді үшінші, төртінші, бесінші деңгейлер, олар бір жыл ішінде тыңдаушылар курсты бітіріп кеткеннен кейін мекемесіне барып жұмысты бастағаннан кейін бір жыл ішінде көрсететін көрсеткіштер. Бұл көрсеткішке өте қатты мән беруіміз керек, себебі осы кезге дейінгі біздің оқытып жатқан курстарымыз, яғни біздің жүргізіп отырған бағдарламамызда жетіспейтін нәрсе дәл осы мәселе деп ойлаймыз. Сондықтан біздің сапамыздың қанша күш салғанмен нақты бір жеткілікті нәтижеге жете алмай жатқанымыз осы тиімділікті бағалауды іске қосуда деп ойлаймыз. Және де қуанышты хабар, бұл lesson study'дің біздің жұмысымызға кірістірілуі. Осы lesson study арқылы біз осы 5 деңгейлі модельде жақсы жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Енді қазір кері байланыс сұрақтарыңыз болса қоя беріңіз, мен кішкене сіздерге бағдарламаны ашып көрсетіп жіберіп, соның ішінде сабақ кестесінде көрсетіп жіберейін. Сосын ары қарай Гүлдана Мырзабековнаға сөзді бергім келеді орыс тілінде жалғастыру үшін. Енді көрініп тұр ма сабақ кестесі? Сабақ кестесін біз нақты көрінген жоқ, слайдыңыз тұр әлі. Ал енді көрінді. Енді көріп отырғаныңыздай сабақ кестесінде біздер мына негізгі тақырыптың ішіндегі сабақтар бар ғой, сол сабақтарды ашып жаздық сағаттармен. Міне, бірінші сабақ, екінші сабақ, үшінші сабақ, төртінші сабақ деп, осылай ерекшелігі, осы басқа ерекшелігі жоқ. Тақырыптар, сағаттар барлығы бұрынғыша. Мына жерде енді кейс па сабақ, енді семинар, бұрынғы вебинар дегеннің бәрін алып тастап, орнына сабақ деп қарастырылды. Тек қана сабақ, сосын қалыптастырушы бағалау, сосын 3 КТС, 3 демо сабақтарында қарастырылып отырған. Міне. Ендігі мәселе, бұны жауып тастайын. Бұл бойынша қазір сұрақтар қойылар. Қазір енді мен Марал ханым, бір сұрақ қояйыншы сізге. Жаңа сабақ кестесін көрсеттіңіз ғой, соны почтаға жібере алмайсыз ба, қарап отырып істеуге? Жіберемін.
Рахмет. Группаға жіберген шығармын. Жібермесем, қазір жіберемін. Міне, бізде курстың оқу әдістемесі. Жоқ, чатқа тастамадыңыз, осы чатқа тастаңызшы, өйткені бізден де талап етеді ғой, бірдей болсын деп. Жақсы. Мынау біздің ОМК-мыз, оқу әдістемелік кешеніміз. Енді қарап отырсаңыз, мына жерде мазмұны, мына жерде оқу тақырыптық жоспары тұр да. Ары қарай бірінші модуль ол бізге нормативке жаңағы білім беру саласындағы жалпы мемлекеттік басымдықтар мен әлемдік трендтер, білім туралы Қазақстан Республикасының заңы, стандарт, сосын типтік оқу бағдарламаларына шолу жүргізіледі. Бірінші сабақ қазір енді мына жерден бастайын. Мысалы, бірінші модульден нақты пәндерден бастасақ, математика сабағында міне осы жерде ұзақтығы көрсетіліп тұр, оқыту нәтижелері көрсетіліп тұр. Оқыту нәтижелері, сосын жаңа C1, C2 деп айттым ғой, сол міне тақырыпқа кіріспе сабақтың қысқаша жоспары деп мынандай кестемен беріледі оқу іс-әрекеті. C1 біріктіру, C2 теория, C3 нақты тәжірибе, сосын C4 қорытынды деп кестелермен беріледі де астына сценарий жүргізіледі, сабақтың жүрісі. Мына жерде көрдіңіз бе? C1-де не істейміз? C2-де қандай іс-әрекет жасадық, C3-де қандай іс-әрекет жасадық, C4-де қандай іс-әрекет жасадық. Сосын міне екінші сабақ кетті, нақты 2 сағат берілген, оқыту нәтижесі көрсетілген. Бұнда да бірінші қысқаша кетеді, қысқаша сабақ жоспары кетеді. C1 біріктіру, C2 теория, C3 нақты тәжірибе, C4 қорытынды дейді, астына соның нақты сабақ жүрісі кетеді. C1-де қандай тыңдаушылар тренер мен тыңдаушы іс-әрекет жасайды, C2-де қандай іс-әрекет жүреді, C3-де, C4-де қандай іс-әрекет, сөйтіп жалғаса береді. Ары қарай 3-ші сабақ, ары қарай 4-ші сабақ деп, осылай барлығы осы дайын тұр. Барлығын дайындап қойдық. Енді сұрақ болмаса, онда мен Гүлдана Мырзабековнаға бергім келеді. Сұрақ болса қойыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Мына сабақ кестесіне байланысты сұрағым бар еді. Мысалы, жаңағы өздеріңіз, сіздің Марал ханым, сіздің құрастырған неңіз сабақ кестесімен танысып шықтым. Ол жерде екінші аптаның сейсенбі, сәрсенбі және бейсенбі күндері жаңағы демо сабақтарды қойған едіңіздер. Бұрын егер естеріңізде бар болса, біз екінші аптаның бейсенбісі не жұмасына қоятын едік, оны. Енді осы бағдарламада ол міндетті түрде сол сөйтіп бөлініп тұру керек пе? Сіз қойған сияқты, жоқ әлде әр филиал өзінің ұйғарғанына қарай? Ұйғарғанына қарай, біріншіден, Айгүл, рахмет сұрағыңызға. Біріншіден, ұйғарғаннан бұрын біз мысалы демо сабақта қай жерде тұр екеніне тоқталып кетейік. Сабақ кестесі ашылып көрініп тұр ма? Әріптестер? Ашылған жоқ. Қазір қайтадан ашылды. Міне бір демо сабақ бізде бар болған 3 демо сабақ қой, міне енді ол бар ғой, ол неке мысалы мына жерде записінде беріліп тұр, мына жерде қуып жету қалып қоюға беріліп тұр демо сабақ. Сосын сондықтан біз содан айырмауымыз керек, өзіне бөліп ала алмаймыз ғой. Сондықтан сұрағыңыз орынды. Біреуі мәтінге беріліп тұр, міне. Енді шама келгенше мен 5 сағатқа қойдым. 5 сағатта жаңағы өздері солай құрылып тұр, дайын алдында құрған кезде соның бәрін ескеріп отырып жасалған. Сондықтан демо сабақтар 2 сағатқа беріліп, міне жасалып тұр. Рахмет, Сұрақ жоқ болса, Сәлеметсіздер ма? Гүлдана Мен дауысым естіліп тұр ма? Сәлеметсіздер, мен сұрағым бар еді. Мұнда Зере Жамбыл өрлеуден. Мұнда мен сабақ кестесін қарап отырмын да, енді бұл өзіміздің қолымызда шығар деп ойлап тұрмын, бірақ дегенмен де сабақтың уақытысын 45 минуттан бөліп тастағансыз да, оларды неге бірге қоймасқа? Сабақтың өтілу уақытысы өте ұзақ болып кетеді, мысалға сағат 4-тен 50 кеткенде ме, 4-тен 40 кеткенде аяқталады екен да, мысалға 8 сабағымыз.
соны 45-45 емес, бізде пар қылып қоюшы едік қой, олай қоюға болмай ма сонда? Зере, сұрағыңыз орынды, бұрын солай жасағанбыз. Енді бұл бағдарламаның ерекшелігі, біз одан жаңа мен сізге бағдарламаны көрсеткенде әрбір сабаққа бөлінгенін айтып өттім. Яғни әрбір сабақ. Сондықтан бұл жерде біз 2 сағат деп қойғанменен беріліп тұрған құрған сабағымыз 3 сағатқа арналса, бұл бізге сәйкессіздік болмай қалады. Мысалы, қалыптастырушы бағалауда тек қана 1-45 минут, жаңа айтып кеттім, қанша сандары қалыптастырушы бағалау. Оларда тек қана қалыптастырушы бағалаумен айналысасыз. Тек қана мұғалімге тапсырманы бересіз, орындатасыз. Басқан жұмыс жүрмейді ол жерде. Сондықтан олар бөлініп, мысалы, демо сабақта нақты демо сабақ жүреді. Интербелсенді сабаққа арналған уақыты сол интербелсенді сабақ жүреді. Значит, 45 минуттан тұру керек дейсіз, да? Иә. Хорошо. Енді екінші сұрағым, мысалға қазір сабақты, демо сабақты 2 сағатқа беріпсіз. 2 сабақ, демо сабақ жүреді екен. Оны қалай жүргіземіз? Сабақ 25 тыңдаушының барлығының сабақтарын үзіндісін қарауымыз керекпіз ба? Ол қалай? Ол деген 1,5 сағат қой мысалға. 1,5 сағатта охват жасай аламыз ба 25 мұғалімнің жұмысына? Енді бұл жерде топтық жұмыстар жүргізіледі ғой. Топтық жұмыс жеке адам емес бұл жерде, иә. Сіз мысалы бір демо сабаққа 4-7 минут берсеңіз, бір сабақта да, сіз ол параллельно жүріп отырған кезде, мүмкін жетеді, молынан жетеді. Топтық жұмыс деп қараңыз дейсіз ба? Топтық жұмыспен алып шығасың деп отырсыз ғой, сонда жеке емес, иә? Сөйтіп ұтасыз, иә, жеке емес. Все хорошо. Содан кейін барып, мұнда сіздер сағат нелерді, тақырыптарды берген кезде, мысалға, жаңа қуып жетуге, қалып қоюға берілген тапсырмалар деп қойғансызда, но конкретно ол қандай болу керек дегенге, неде ішінде, умканың ішінде де мен байқамадым. Біз оны өзіміздің қалауымыз бойынша ала береміз ба сонда? Тапсырмаларды есептерді алған кезде? Енді уже практикаға көшеміз ғой біз. Қазір практикаға көшкенде сол есептерді алуымыз керекпіз ғой, мысалға. Конкретно оқулықта қандай тапсырмалар бар? Мысалы, сол бойынша жұмыс жасайтын болсақ, біз өзіміздің қалауымыз бойынша қай сыныптікі болса да ала береміз ба? Қазір айтып өтейін. Любойдың ала береміз. Қазақ тілді болсын, әдебиетте болсын, бәрібір. Сіздерде конкретно, мысалға, мынандай тапсырма деп берілгені онша көрінбеген, мен байқамадым. Жоқ, конкретно көрінген, мысалы, мен жерде бөлшектерді алсам, логикалық бірізділікпен жасалынған, мысалы, мына жерде с нуля дейді ғой, қарапайымнан күрделіге қарай, нақтыдан абстрактіге қарай бірізділікпен жүргізіліп отырған. Мысалы, мына жерде мақсаттан білесіз, оны оқу күтілетін нәтижеден. Мысалы, бөлшек тақырыбында негізгі ұғымды біледі, түсінеді. Бөлшек сызығының нені бітіретінін түсінеді. Бөлшектерді оқи алады. Яғни мен бірінші сабақта 2 сағатымды бөлшек туралы ұғымға беремін. Бөлшек туралы ұғымды нақты түсінуін, мысалы, мына жерде, мысалы, мынау бөлшек жарты деген не, 3-тен 1, 4-тен 1 не деген не деген сияқты жазылуы, алымы, қалай оқылады, олар осының барлығын айтып келіп, міне нақты 3 түрі, бұрыс бөлшек, аралас бөлшек, осыны тоқталып келемін де, екінші сабағында міне бұрыш деген әдіспенен мен практикалық жұмыс жасатамын, міне нақты бірінші топ, екінші топ, үшінші топ деп. Содан кейін бұл бір практика, екінші жексонмен келесі практика дейін деп тұр. Міне тапсырмалары беріліп тұр. Барлығында тапсырмалар нақты беріліп тұр. Енді сабақты аяқтау, мысалы, кахутпен, мысалы, мына жерде ойынға дейін құрастырып қойдық. Енді сіздің сұрағыңызға жауап. Енді біз өзіміздің тарапымыздан түрлі тапсырмаларды молынан беріп қойдық. Мысалы, қалыптастырушы бағалауға да бірінші тапсырма. Бөлшектің алымы дегеніміз не дегенде, мысалы, түсіп қалған сөздің орнына жазу керек. Тапсырмалардың барлығы беріліп тұр, міне екінші тапсырма. Енді сіздің қалауыңыз, өзіңіз патша көңіліңіз біледі. Егер сіз бұл ұнамаса, сіз оны өзгерте аласыз. Егер сіздің келіп жинақталған мұғалімдеріңіздің сапасы жоғары болған жағдайда, сіз ана тапсырмаларды, беріліп отырған тапсырманы күрделендіре аласыз. Ал егер сіздің тапсырмалар бұл күрделі деп ойласаңыз, оны жеңілдете аласыз. Сұрақ түсінікті ма? Жауабым?
Түсінікті, рахмет аға. Мгм. Рахмет, жақсы. Аха. Сұрақ болса, Жақсы, сұрақ болса, чатқа жазсаңыздар болады, әріптестер, иә, немесе соңында тағы да уақыт қалдырармыз. Ренжімесеңіздер, орыс тілінде тағы да бір таныстырып жасап бітейін. Рұқсат па? Марал ханым, не доступ бере қойыңызшы демонстрацияға. қазір. Мгм, бердім. Жақсы. Итак, уважаемые коллеги, вы, наверное, уже все знакомы. Давайте я сразу начну с того, что, где мы можем найти, да, наши документы. Уже ознакомились, наверное, да, с документом Outlook. Имеется учебно-методический комплекс занятий как на русском, так и на казахском языке. Также имеется... Извините, Гульдана, вас плохо слышно. Вот не могу так сказать, да? Так, сейчас я еще добавлю звук, может стать лучше. Гүлдана, сізде екінші бір құрылғы қосылып тұр ғой деймін. Эхо болып тұрып жатыр. Жоқ, қосылып тұрған жоқ, басқа ештеңе. Эхо. Айтпайсың ба, нағып жоқ. Енді мы будем идти по программе. Больше будем ориентироваться именно на программу. Потому что как учебно-методический, учебно-тематический план, также и все содержание, оно состоит именно в этой программе. Образовательная программа охватывает 3 предмета. Вы уже знакомы. 3 основных предмета – это математика, русский язык и литературное чтение. Здесь мы больше остановились на модуле первом и более раскрыли первый модуль, а затем уже второй. Второй модуль вариативный, идет по выбору, вы знаете. А вот первый модуль, он будет раскрываться при каждом занятии, так как по каждому модулю дается 6-8 часов. Начало предполагает диагностическое тестирование. Тестирование будет, как нам сказали, проводиться централизованно. Да? 1 час в начале курсов, первый день, и 1 час отводится в конце курсов. И мы в нашей программе решили не делать защиту программы, то есть не загружать и не перегружать учителя, а именно через тесты проконтролировать. Запланированные, о которых вы слышали сейчас уже и видели в программе в самом УТП, вы можете организовать не как оценивающая суммативная работа, а как внутренняя формативная работа по каждому предмету. Поэтому есть 3 демо-блока по 3 предметам. Для того, чтобы более конкретнее увидеть, вы можете опираться на 7-й пункт. Но 5-й пункт – это структура содержания. 6-й здесь краткое модуль идет. И в 7-м модуле вот как раз мы можем увидеть каждое задание. Занятие. Сейчас я принимаю коллегу. Извините. Мне дали организаторство, наверное. Добрый день, коллеги. Знаете, вас очень плохо слышно. Можно отрегулировать звук, а? Я уже не могу. Видно, у меня с микрофона, потому что
Давайте тогда сделаем так. У нас и времени осталось мало. Вот вы знакомы с УМК и УТП. Какие у вас возникли вопросы? Гүлдана Мырзабековна, сіз сұрақтарға жауап берсеңіз, қысқа қылып сұрақтар қойсын, онда солай шыға қояйық ситуациядан. Мен солай Бір сұрағым бар еді. Мына демо сабақтарда, егер де біз бұрынғы өткізіп жүрген курстарымызда, мысалы, мұғалімдер енді тақырыпты бәрін өздері таңдайтын еді ғой. Мына жерде пән бойынша 3 тақырып беріп отырсыздар. Мына расписанияға оны кәдімгі жүйелеп қойып отыр екенсіздер. Енді сол демо сабақты, мысалы, біз 30 адамды топқа бөліп тастайық дедік, 5 топқа бөліп тастадық. Сонда сол 5 топта әр тақырып бойынша, әр сол беріліп тұрған 3 пәннің тақырыбы бойынша да қорғап шығама, және де бұл қорытынды бағалау ретінде нетіп отыр ғой, саналып отыр ғой, мен түсінгенімше. Нет. Қорытынды баға ретінде жүрмейді демо сабақ. Тек қана тест жүреді. Иә, рахмет. Ал енді жалпы сонда 30 мұғалімде сол топқа бөліп тастаймыз да, бірақ демо сабақты барлық тақырып осы 3 тақырып бойынша да өткізіп шығамыз, иә? Математика, тіл, әдебиет. Өз еріктеріңіз, өз мүмкіндіктеріңіз. Онда кешіріңіздер, онда журналға біз қойған кезде тек қана 2 тесттің балын ғана қойып шығамыз ғой, да, журналда соңғы итоговый бар ғой, балдарды қою бөлімі, бағалау бөлімі. Сол жерде только тесттер ғана тұра ма? Жиынтық бағалау ретінде? Әуелде жоспарлағанда солай жасадық, не как защиту проекта, а как именно проектирование урока. Проектирование фрагмента урока, или же можно несколько заданий, но это не защита проекта. Все понятно. Можно задать вопрос насчет тестов? Скажите, пожалуйста, сколько вариантов тестов должно быть и в каждом варианте сколько вопросов? Тестов мы разработали более 100, 120. А вообще, по-моему, сказали, что 25 вопросов будет. Это уже не наша сторона. Тестирование будет проводить головной отдел. То есть нас это... Они тесты нам скинут, да, получается? Не могу сказать. Хорошо. Мы дали тесты соответствуют только лишь вот тем предметам и тем темам, которые мы здесь охватывали. То есть через УМК можно увидеть содержание, да, всей работы. Вот. Как УМК у нас поставлено, получается, демонстрировано расписание. Расписание, оно раскрывается. Вот такое мы указали только лишь основную тему, а под темой они идут уже более конкретизированные. Можно расписание составлять в 2 вариантах. Можно написать целостно, как в УМК, по 8 часов. Но, наверное, лучше будет расписать каждый час занятий. Еще вопросы есть у вас? Әріптестер, бір сұрақ қойыңызшы. Сіздерде курстың басында қалай болатынын білмеймін, бірақ бізде, например, бірінші күні полностью 25 адам, иногда бывает прям 100% жиналмайды, допустим, 70%, может быть, кейбір кезде 80%. В течение 2 дней бізде уже движение было. Иә. $100. С вашим учебным отделом, наверное, решать будете. Потому что сіздерде сабақ кестесінде прям первый день, первые занятия именно тест болып тұр екен, да? Но это логически, это правильно, но
Практически, по-моему, ондай болмайды Начальная бізде. школа в нашей области нет проблем. Первый день у нас сидят. Мгм. По другим предметам есть, а в начальной школе нет пока проблем. А других не знаю, поэтому расписание уже сами, как вам удобно будет. Все понятно. Вот видите, здесь на 8 часов только лишь на одну тему дается. А далее мы эти темы все расписали на первый, второй, то есть интерактивные занятия. Мы работали совместно с Экранч, разрабатывали по модели 4C. Это теория, связь, практика, подытоживание, оценивание. Поэтому почти во всех заданиях есть как формативные задания, так и интерактивные занятия. Но предполагается только всего у нас, да, 4 часа, 6 защиты проекта и тестирование. У нас тестирование в основном только будет, а демо-уроки по предметам. И все. Мгм. Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Басындағы бірінші тест бар ғой, бірінші күн алынатыншы. Диагностикалық тест не істеп жатырсыздар, соны айтып жібересіздер ме? Мен сол жерін естімей қалдым да. Уақыт аз қалды, қайта кіреміз ба, әлде осымен тоқтаймыз ба? 1 минуттан аз қалды. Тестте бөлім айтады. Учебный отдел будет конкретизировать. Саламатсыздар ма әріптестер? Жалпы енді бағдарламаны жасап, біздер кешегі ссылкамен кіріп қарап отырмыз. Бағдарлама жақсы жасалған деп ойлаймын. Сабақ кестесінде кішкене ана-мына өзгерістер бар екен. Оны енді біз өзіміздің жаңағы сабақ кестесін жасарда тағы келсеміз ғой. Жаңағыдай ауыс-түйіс болады басында. Рахмет бағдарлама жасаушыларға, сәттілік тілейміз. Көп жаңағы жаңалықтармен танысып жатырмыз. Қазір айтып түсіндіріп жатсыздар. Бәрі де сәтті болсын деген бет әріптестер. Айсұлу Бағитовна, рахмет сізге де. Құрметті әріптестер, осы аяқтайтын шығармыз, иә, вебинарымызды. Басқа сұрақтар болса, чатта сөйлесерміз. Басқа сұрақтарыңыз